Хабарымызды жалғастырамыз. Студенттердің саны азайып барады. Мектептерге бірнеше тілді еркін меңгерген педагогтар қажет. Түлектерді жұмысқа орналастыру. Бұл мәселелер бүгін орталық коммуникациялар қызметінде қаузалды. Журналистермен өткен кезекті баспасөз мәжілісінде 4-ші билік өкілдерінің сұрақтарына Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры Оңдасын Әшімов жауап берді. Мекеме жетекшісінің айтуынша, жоғары оқу орны білім беру жүйесін халықаралық стандарттар сәйкестендіруде. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 80 жылға жуық тарихы бар. Осы уақыт аралығында жергілікті оқу ордасының қабырғасынан 45 мың маман түлеп ұшқан. Бүгінде мұнда барлығы 26 кафедра, бакалавриат, магистратура, докторантура бар. Қазіргі таңда университет еңбек нарығына қажетті 4 мыңға тарта адамды даярлау үстінде. Оның үштен бірі грантта оқиды. Мекеме жетекшісі Оңдасын Әшімовтың айтуынша, жоғары оқу орны алдыңғы жылдары халықаралық аккредиттеуден сәтті өткен. Бірнеше мамандықтар көрсеткіштер бізде төмендеу болды. Бірақ оны біз қазір түзеп өзгертіп жатырмыз. Алдымыздағы 3-4-5 айында қайтадан комиссия келіп, оны қайтадан тексеріп, оны жөнге келтіреміз. Бүгінгі таңда университет шетелдің университеттерімен 73 университеттермен қарым-қатынас бар. Келісім шартпен жұмыс істейміз, жұмыс жасаймыз. Ол тек қана білім саласы емес, мына ғылым саласы да бар, жаңағы тәрбие саласы да бар. Оқу ордасының басшылығы еңбек нарығына ұдайы мониторинг жүргізіп, сұраныстағы кадрларды даярлауға тырысады. Оңдасын Әшімовтың мәліметінше, жылда түлектерінің 80% орнықты жұмыс табады екен. 13-15 жылға дейін сол жұмысқа тұрған балалардың саны 76%-дан 83%-ке дейін өсті. Біз бүгінгі таңда сол республика бойынша 7-ші орындамыз. Ал енді бүгін Қазақстанда 125 жоғары оқу орын бар. Соның ішінде сол 7-нің ішіне кіріп отырмыз. Бірақ бүгінде журналистерді басқа мәселелер алаңдатуда. Келешекте мектеп оқушыларына шет тілдерінде сабақ беретін пән мұғалімдерінің даярлық барысы қызықтырды. Оңдасын Әшімов педагогтар шетелдерде тағылымдаманан өтуі мүмкін деді. Артынша мамандарға сұраныс жайы талқыланды. Спикер қазіргі жастар техникалық және тар көлемдегі мамандықтарға бет бұрғандығын айтты. 2014 жылдан бері серпін бағдарламасы аясында университетке 420 талапкер қабылданыпты. Барлығы оңтүстік Қазақстан облысынан келген. Келешекте түстіктен келген қандастарымыз жолдама бойынша ауылдарға барады деп күтілуде. Осы күні университеттегі студенттердің саны аз. Ректор бұл 90-шы жылдардағы экономикалық тоқырау мен демографиялық ахуалдың салдары деді. Оңдасын Әшімовтың айтуынша, 2017 жылы студенттердің қатары артады. Берік Қасен, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.